Сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Сіздермен бірге мен Мұхамеджан, Аружан, Анара мамасы. Достар, бүгінгі видеомның аты суды төксең ішесің. Суды төксең ішесің деп аталады. Қараңыздар, мынандай прозрачный бутылка. Соған мына макси чайдағы суды құямыз. Короче, кім төгіп қояды, сол ұтылады. Сол мынадағы толық қанша су бар, сол суды ішеді, короче. Неше раундтан тұрады? 3. Біз үш адам болғандықтан 3 раунд болады. Өте қызықты ойын болайын деп тұр. Түсіндіңдер ғой, иә? Иә. Достар, біз қазір Сулифа жасаймыз. Давайте, ал. Сулифа. Аружан бірінші. Кеттік екеуміз. Сулифа. Мен екінші. Аружан бірінші. Ал, бірінші раунд мынау енді. Мен бұл ойлап көргем, так что... Давай, давай, давай. Қанша құйса да өзі біледі. До конца. Болды, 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 уже тоқтап қойды. Тоқтамауым керек еді да ол үшін. Енді мен кезегім ғой, ә? Иә. Бісміллә. А, мама, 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 қорқам мен. Уф. Мә, кім болса да ана суды ішіп тояйын деп тұр. Сосын туалетке барайын деп тұр. Сосын түнімен сиейін деп тұр. Болды, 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 болды. Мам, болды. Мә. Ха. Өзім шыққамайын тағы да. Мұхамеджан ішсе екен, Мұхамеджан. Ішсе екен. Болды, болды, боласың, болады, Мұхамеджан. Мә, бұл да қоймайды ғой да. Мен қай жағына құям? Мұхамеджан успокой, бір тамшы тамыза береміз ғой. Мә, мынау 1 литр 200 миллиметр. Ой, миллиграмм, то есть. Ой, ой, ой. Қазір Мұхамеджан қайта келеді. Мұхамеджан, қойшы. Е! Қазір Мұхамеджан. Мә, Мұхамеджан іше аласың ба? Іше алады. Бір тамшы тамыз. Мен маған айналып келмесе болды. Тиді. Тиді, давай, Аружан, іштен кетпейді ғой, аққан жоқ па? Болды, Аружан ішеді. Жоқ, маған келеді, тиіспеңдер. Тиемін. Аружан, кім? Я даже сама не знаю, как я это сделала. Мынаны қайғына құямын мен, блин. Мынаны барлық суды ішемін. Мә, мына суды ішсем. Мама, я идея знаю, что. Айтпа, айтпа, болмайды, болмайды. Суды ішсем, не, мә, өлем ғой мына суды ішіп. Еще бетмен бет болып тұр ғой. Бір капля жасаңыз. Мынау бір капля сыймайды мынаған. Сияды. Сияды, мам. Біз даже больше жасағанбыз одан да. Все. Төгілмеді, төгілмеді, төгілмеді. Төгілмеді, мә. Мұхамеджан өзіне төгілді. Йо, өткіздім ғой очередімді. Е, анау өте болды. Мә, мынау уже асып тұр. Мұхамеджан тақамай құй. Болды. Жоқ, жоқ, ол құйған жоқ әлі. Просто анау тиді, тигізбей құйсай анасын. Бір тамшы бүйтіп сыртына ақты, потому что крышкасы Мұхамеджан тигізбей құй. Төбесіне құйған жоқ бұл әлі. Осылайынан құй да. Мам, Құйды. төгілді, төгілді, төгілді. Төгілді. Қарасы, Мұхамеджан. Ал, мынаны іш. Мұхамеджан, ана Камераға, мә. Ал енді. Мам, спокойно деп оламаймын, бірақ іше аламын. Ой, спокойно. Мә, 1 литр. Асықпай іш, Мұхамеджан. Ішеді ғой бұл. Сосын түнімен енді білмеймін. Туалеттен шыға алмайын деп тұр. Жарты сағат өтеді бұл туалетте и так та. Сотка қырып қой. Соны айтамын. Мә, саған бірінші раундта Мұхамеджан 1,5 дей берейікші, жарайды, 1,2 литр ішіп жатыр. Міне мына кішкентай ғана. Мынадан басқа ойын таппадық па, құрсын. Қазір барып, қазір туалетке бір алып барады да қайтып келеді. Уже қиналып жатыр мынау, қинамай ақ қояйықшы, блин. Басқа ойын ойнау керек еді. Сыймай жатыр ма? Күліп. Мен көмектесе салайыншы. Мам, помощь дай. Я вас. Ана обал ғой. Мам, қалай ішіп. Бола салсын, саған да Такова көмектесемін. игра, такова игра. Мынау көнбейді. Мам, ну енді емес қой кезінде. И менің балам ғой енді. Қазір заруба болады. 1, 2, 3. Қазір. Ей, Канализация деген Мұхамеджан. Тиіспеші, да? Тиіспеші. Мұхамеджан, сен өтірік істедің ба или шын істедің ба? Енді адам кіші ұстап па, ё-моё, мынауың деген 1-2, ё. Өзі асқазан 1 литрге толмайды. Неге ойланба? Толмайды. Ару тиіспе, барып келсін. Мә, мам, ой, мам деп ғой. Достар, мам. Мен іше саламын. Блин, ана обал ғой. Сен іше аласың ба? Іше аламын ғой. Мынаны бір тоқтап ішемін, мынаны бір тоқтап ішемін, мынаны тоқтап, тоқтап, болады ғой, логично ғой. Неге логика жоқ осы бар ғой? Логика деген нәрсе өмірде. Мынадан кішіді салу керек еді ғой, мынандай сөйтіп соны ішу керек еді, жарты литрі. Қазір қара, екінші раундта тағы ол жеңіліп қалса. Слишком мынандай ғой, бар ғой, былай жасауға болады. Не, мына жақта кабельтер бар, былай алып қой салуға болады. А? Қалай? Айтпаймын, может, кекіріп келе жатыр ғой, ужас. Болды, осыдан кейін туалетке бармаймын. Енді ішпе, иә, ой, енді төкпе. Біз екеуміз ішек ана екеуміз. Сыймайды, мен көмектесейін. Почему вы играете несправедливо? Кто так сказал? Өзің ішесің, өзің жеңілдің ба? Намысыңды кетірмей, өзің ішсейші. Қалай ішемін ғой? Тоқтап, тоқтап ішу керек еді. А сен деп ішіп жатсың. Тоқтап, тоқтап ішу керек еді. Жеңілгеніңді күтемін ғой. Екеуі деген айқасып жатыр ғой, вытсы, вытсы болып жатыр ғой. Мен спокойно іштім. Бізге қарамай іше бер, балам, бір нәрсе қылып іш, енді ана асқазан, жаңа тамақ ішкен. Өлемін. Чё за игра вообще, блин? Сами придумали вообще-то. Жоқ, мен бүйтіп ішеді деп ойламадым. Надо было нормально. Ладно, ладно, үндемейік. Іш рас. Болды, ішіп болдым. Рядом есть! Я, который не могу ничего. Өзің іш, аузыңды ашмай сен аузыңа құямын. Болды, ұрсыспаңдар, все. Бала, мен бір нәрсе қылып ішесің. Дема, секіріп, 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 секіріп барып ішесің. Наоборот, ауырады ғой. Бар туалетке барып. Енді челлендж деп өлеміз ба, құрсын? Өліңіздер, за хайпа. Не надо хайповать, блин. Короче, мынандай ішпеді болып санала берсін. Қазір кім жеңіледі, сол қаншалықты ішпеді, сол бойынша болады. Енді өзің қара, егер сен қара, сен де төгіліп, қара, сен де төгіліп, егер де не істесе, сен егер мынандайын ішсең, мынандайын, онда сен жеңесің, Мұхамеджан. Мен ондай ішпейді, мен до конца ішетін едім. Вот, вот. Ішіп көрсем, мен мынаны ішті, тоқтады, 1 минут тұра тұр, мынаны ішті, тоқтады, тұра тұр. Давайте ал. Сен басында бар ғой, деп ішті, сол үшін сен ішің ауырып жатыр. Надо было кішкентайдан ішуге. Асықпай іш, асықпай іше сал балам. Жартысы уже жерге төгіліп бітті ғой. Көше төгілген дымы да жоқ. А, төге салайын ба сен бетіңе? Ұрсыспасаңдаршы. Қазір мынаның бәрін ішіп, ішіп мынандай болып жарылып кететін шығар. Хотя бы мен мына жаққа ішсем қабылдамын. Хотя бы. Хотя бы осындай ішсе, Аружан, хотя бы осындай ішсін. Болды. Ой, мынау не, мына бір ұрттыш. Болды, бір. Екі ұртты. Ондай емес, кәдімгідей бүйтіп ішсе балам. Мынандайын ішіп болды, міне мынандайын дейді. Особо жеңілмейтін еді, что-то. Что-то. Оңайлықпен, балам, жеңілмейсің сонда, мынаны ішсең жеңілмейсің. Мә, қазір одан кейін төгіп қойсашы. Мынау қабылданады. Қабылданбайды. Бір ұрттайса болды, сонымен қабылданады. Екі ұрттаса сол. Бір ұрттаймын. Екі ұртта. Болды. Все, қабылданды. Мінекей, біразын ішті енді. Бұл мынау 1-2 болған, иә? Короче, екісі ішілмеді да, 1 литр ішілді. Екінші раунд. Екінші раунд. Кім бірінші еді? Құятын? Мұхамеджан. А, я нет, нет. Мұхамеджан деп тұр ғой. Мен сол. Көптен құймай ішу жаман екен. Өліп қаласың ғой. Мұхамеджан қиналып әрең тұр. Аружанға түсті екен осы екінші раундта бар ғой. Я хотела, чтобы это длилось. Или мен, или Аружан ішсе екен, Мұхамеджан Екеуі ішпесе маған екен. против болған. Жоқ, жоқ, жоқ. Или Аружан, или мен ішсем екен деп жатыр. Әйтпесе мен екінші рет зачем? Мә, Мұхамеджан, аздан құяқшы, құрсын, өзіміз ішеді екен. Болды, болды, успокойся. Все. Біздің орнымызға басқа бір адам. Ол негізі кранмен істеу керек. Иә, солай да істейміз. Мә, Мұхамеджанға төгілмес екен. Аружан екеуміз іше берейік, екеуміз ішпегенбіз ғой. Болды, успокойся. Қазір отырасың өзің іше алмай, таусамай. Ладно, біз Ару екеуміз таусамыз. Екеуміз де таусамыз. Мұхамеджан, саған келіп қалса қайтесің? Өз-өзің 2 литріңді ішесің. Неғып мен көптен құйып жатырмын, өзіме түсіп қалса қайтемін қазір. Мына астынан ұстаңдаршы, ұстағанда. Мұхамеджан, қозғамашы. Жатпа, Мұхамеджан. Айша болғанда ғой, ә? Айша қызықты болатын. Айша барлығын іше Мә, мынау уже 1 литр болды ғой. Қазір по-любому біреу жібереді, шын айтамын. Қазір. Мен іше саламын деп ойлап тұрмын. Іше салуға болады деп. Қойса, қазір өзің іше алмайсың ғой. Шын айтамын, өз-өзіңді ойламайсың ба, не деген адамсың? Мен басқа орын келдім. Қазір өзіңе түсіп қалса, сосын көрейік қайтып ішетініңді. Маған ба? Жоқ, анаған деймін. Йо, қазір по-любому біреу жібереді. Негізі бірде екіні ішу оңай емес екен. Мен бар ғой, по-любому жемілмеймін, потому что Болды, успокойся. Даже осы үйдің құдығы іше алмады бір. Мұхамеджанды құдық дейміз ғой. Иә, ол суды алды. Су алған кезде Көрдіңіздер ғой бірінші жаңа? ашады да, деп ішіп алады барлығы. Көрдіңіздер ғой жаңа қалай ішкенін қылқылдатып. Ничего. Мам, давайте проиграем. Ай, Еще есть минуту. Мам, болды, мам. Мынаның ішу, мен қорқып жатырмын уже. Құдық емеспін, мен іше алмаймын. Болды, балам, байқа құрсын. Аружан ішуі мүмкін, ол тоқтап, оның өзінің тактикасы бар. Қойсай! Мә, айналдырып маған келіп тұр ғой қайтадан. Қазір біреу точно бар ғой, жеңіледі. Мә, Мұхамеджанға келмесе екен, құдай-ай тегі. Осыны ойлап тұрмын. Мен төге салам бұған келгенге дейін әйтпесе. Аружан байқа. Ой, Аружан деп тұрмын ғой, Мұхамеджан. Какой-то каплялар құйылып жатыр шы. Жарайды, мен титтей бір тамшы тамызамын. Тамшы. Не деген қорқынышты. Мынадан кішкентай ыдыс табу керек еді. Төгілмеді ме қазір? Жоқ, құйылмады қазір, қорқып жатырмын. Ой, төгілді. Төгілмеді. Анау Төгілмеді. ішіне бір Жоқ, ол саналмайды, Мұхамеджан, ол мына ішінен ғой. Сен бүйтіп құйған кезде төгілу керек. Мынаны қатты тақамаса енді баклажкаңды тақасаң төгіледі. Мына қолыңмен мына жерінен ұстасаң болады өзіңе ыңғайлап. Йо, Мұхамеджан, қазір төгесің де ойбайлап отырасың ғой. Төгіп алатын сияқты қорқып отыр. Бір өткізші балам болды, ары қарай уже саған келмейді ау. О-о-о-о. Ой, молодец! Қазір қайтадан саған келсе. Аружан, давай. Аружанға төгілсе екен деп тұрмын. Или маған. Мұхамеджан, өтші, міне қарашы, бүйтіп ұстайсың. Ой, блин! Айттым ғой оған қайтып оралады деп. Қайтадан полностью тұр анау. Йо, Мұхамеджан, андай бір тоқта, мынаның сыртын сүртіп алайыншы мен. Мына жерлерін ше, а то қазір солар төгіледі. Енді ше, Мұхамеджан, капля какой-то давай. Кеттік. Не деген қиын ойын тауып алғанбыз, құрсын. Смертельная игра. Демалмай тұр. Мен көмектескім келіп жатыр. Давай, тақама, тақама, тақама. Все. Мә, не ол төгеді, не Ару төгеді, не мен төгем, короче. Қазір мамам төгеді. Мә, крыса, блин. Пожалуйста. Қазір Мұхамеджан қайтып оралса. Пожалуйста. Мынаны маған ішу оңай ма? Мамам, Мұхамеджан, каждый сам за себя. Маған екі тау, ортау. Йо, мынаны қараңдаршы, мынаны қараңдаршы. Шығып тұр. Бетінен асып тұр ғой, бетінен асып тұр кәдімгідей. Бетінен жучы. Мә, балам, сен үшін қорқып жатырмын мен. Мамам, енді ол өз өзіне жасай алады енді Мұхамеджан. Төгілмеді. Мен төгіледі деп көп қойғанмын ғой. Төгілмейді екен, Мұхамеджан, капля. Мынау уже шайқалып төгілейін деп жатыр. Көрініп тұр ма сіздерге? Айттым ғой, қайтып өз өзіне келеді деп. Бет қара, ойбай, төгіліп жатыр ол. Ол іште кетпейді, тоқта. Сүртетін қайда әкелді? Мұхамеджан, енді сен мына суды Жерін. кетіріп жатсың ғой. Жерін сүрт, Ару, жерін. Бір нәрсе көмектесін. Титтей ғана бір. Қалай титтей? Көтеріп тұрасың да, мен саған көрсеттім ғой, сөйтіп. Просто. Жаңағы уже бірнеше капля төгіліп қалды ғой. Тақама, тақама. Тақама. Мынаған тақамай, мына жерден істеші, мына жерден. Мам. Осы жерден істе. Бисмилля. Какой-то капля. Екінші қолың не үшін саған? Мына бүйтіп тіресе біреуін. Мә, кәдімгі әріп үйреткенде үйрететін болдық қой. Бисмилля. Бірақ тамшытамыз. Болды. Молодец. Где интереснее? Төгілді, төгілді. Жоқ, ол қазір мына шайқалғаннан кетті, Аружан шайқалып кетті. Я қайтадан Қайтадан бүйтіп сүртейік, тоқта, тоқта. Саған да, чтобы не болмасын. Әділдік болсын, иә? Бүйтіп сүртіп қояйық. Мен алмаймын. Давай. Көп болып кетті, бетіне асып кетті. Маған келмес екен маған. Ол сізге келеді. Екеумізге. Ну, мам, ну я сама за себя. Саған қайтып келейін деп тұрмын. Йо, мә, мынау бетінен шығып тұр ғой мына су. Осындай бола, әне төгілді. Шайқамаңдар. Осындай бола ма не осындай? Физиканы оқығандар бар ма? Мен білемін, мам, болады ғой. Мынаны қараңыздар, бетінен қалай ол бетінен? Знаете почему? Потому что қараңыз, не мынау былай тұр ғой, иә, соның үстінде судың, үстіне су тұр ғой, сол судың үстінде тұр ғой. Солай ол. Мұхамеджан, ренжіме енді маған, мен әдейі істемеймін. Мен әдейі Пожалуйста, істемеймін. көп істе. Сосын мен өзім, сосын мен өзім ішемін. Ғой. Жоқ, ол не мына жерде. Жоқ, мына жерден. Ағып кетті. Жоқ, ағып кетті, иә, ағып кетті. Мынау маған жан ашымайды екен. Вообще, мамам, сен ойлап жатсаң, сен болсаң, мына жақта ағып кетті, ағып кетті деп тұрсың. Кәдімгідей бір тамшы ағып Ой, кетті. Второй раз. Ана мынаны қайтып менің асқазаныма істеді мынау қазір. Сол айтам, көрдіңіз ба, бұл теперь Кішкентай етіп салу керек еді ғой. Теперь вы будете смотреть, как я испытывал боль. Бисмилля, енді Аллам. Сияқты енді ошибка. Өйтпеуім керек па? Әйтпесе тағы да ішіңіз ауырады. Бір тамыз, бір тамыз, бір тамыз. Ана бар ғой. Ауа кіргізіп па? Мынандай ғана іштім, уже тойып қалдым мен. Нағыз тойып қалдым мен уже. Вообще логично ғой, ана ішу. Оп оңай, ну есть тактика, былай-былай ішуге, и тогда будет быстрее и нормально ішің тояды да. А, Мұхамеджан баста. Екінші раундта мен жеңіліп қалдым, үшінші раундта Аружан жеңіліп қалса екен. Иә, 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 иә. Көрсің ғой да, іші мен қазір үшіншісінде некеміздің біреуіміз жеңілсек, ішіміз не болады? Ішіміз жарылатын сияқты ғой. 100%. Просто я умею играть. Түн ішінде Ұйықтап қапшы. Туалетке бара алмай ұйықтап қалсаң бітті ғой, е. Постель ауыстыру керек болады. Позор болады ғой. Үйде біреу де позор болайын деп тұр енді, кімде болса да. Ішкен сайын қарның бүйтіп шыға берсе, иә. Бұл кезінде біз ішке бүйтіп болады едік. Фатима ойнамағаның жақсы болыпты. Мынаны тауысу это невозможно. Мынау уже мен тойып жатырмын. Мен ішкенімді қарап тұрыңыздар енді. Ішу оңай емес. Ойбай, достар, мынау не шығып кетті? Ойынды ойлап тапқан негізі мен. Ойынды ойлап тапқан мен негізі андай. Кім не қылмайды, соған тәтті береміз деген кезде, қойшы қызық емес қой, тәтті, өңкей тәтті болып кетті деп су ішсін деген ғой. Асқазаным ауыр болып жатыр. Ішпесе давай бір жазға қолданайық, пожалуйста. Қандай? Өлең айтып би билеп берсін. Это слишком легко. Жеңілуге болады, давайте. Жоқ. Ойын басып кеттік қой. Басынан түсу керек енді. Йо. Жеңілуге болады ма? Болмайды. Болмайды, Мұхамеджан. Сен іштің ғой, сол сияқты. Хотя бы соған жеткізіп алайыншы, мен әлі мынандай. Жаңа еще тамақ ішіп алғанбыз ғой. Тамақ ішпей тұрып ойнау керек еді да. Осының бәрін ішіп болған соң сразу лежать қал. Ішім ауырып отыр. Екеулерін қазір кім ауыратынын бірінші білеміз. 4-5 қылып жүгіріп келемін ғой деймін. Болмай жатыр мынау деген. Әлі жартысын да ішкен жоқпын. Мен туалетке барып келейін. Туалетке барып келейін дейді ғой. Мә, әлі. Нереально. А? И қазір өзіңе келсе қайтесің. Жаным-ау. Балалар көріп отыр ғой, жынды қыз. Айтпаңдар Мұхамеджанға. Мұхамеджанға айтпаңдар, иә. Ішіп жатырмын, нормально. Бұрын көтені қосып. Ішіп жатырмын деп болмау. Я сейчас сделаю вам что-то. Папа киберспорт. Чтобы мама сейчас стала мега быстрой и выпила это на изи. Мұхамеджандікіне жетейін деп қалдым, аз қалды. Қисалаңдап келу керек бара жаққа барып, бейт-бейт қисалаңдап келейін ба? Бәрі бейт-бейт. Не қылатын шығар? Мам, айналыңыз, сол кезінде туалетке барғым келді, туалетте мам сосын қайтып кірдім. Не үйретіп тұрсың маған, Аружан? Жоқ, шын айтамын, Все, қараңыздар, мынандай қалды енді, аз қалды. Мынандай ішінен болды ғой, иә? Ішсеңіз Мұхамеджандікінен аз болады. Иә, сөйтем, иә? Сол кезінде Мұхамеджанның ішкені көбірек болады. Сол кезінде сіз көп. Мне кажется, победитель мен болады. Аружан жеңсе ғой, иә, мам. Айта береді, қазір Мұхамеджан өзіңе қойдырып Иә, тастайды. өзіңе келіп қалады. Анау деген ол вообще жеңілмейді екен, ол деген. Екі Көрдің ғой, жаңа мына жаққа дейін бүйткен Нечестно кезде. өткен ол. Анау Нечестно емес, ойнап нормально істеді. Аружан профи ма, бір нәрсе. Мен любой ойын ойнасам да жеңілмеймін бар ғой. Не всегда. Бірақ чипсы болған кезде мен жеңбей салдым, өйткені менің жүрегім реально өте қатты ауырды. Жүрегім А, кстати, бізде еще сол челлендж бар ғой, иә? Су ішіп Мен қойма. специально жеңілдім, бірақ Чипсы Айша да. маған айтты, баш, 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 жоғал, жоғал, болды, болды, жеңілдің, баш, жоғал деді ғой. Мен оларға шанс беріп жатсам, олар вообще... Короче, сондай болып Аружан бізге ренжіп кетіп қалған. Міне мынандай болды, қараңыздар. Енді аз қалды, әңгіме айтып тұрып ішіп жатыр, нормально. Тура сөйтіп қазір Аружан ішті ғой. Я всем желаю, Мынау жете ма? Кроме меня. Мұхамеджандікі мынандай болған, иә? Бір тұтайын ба? Бір тұтам. Үш ұрттадым мен, екі, мен үш ұрттадым ғой. Бәрібір мамамдікі сенікінен қарағанда кішірек. Мам болды, үш, даже бес. Мынандай сенікі, мынандай. Менікі көбірек қайт, менікі азырақ қайтады. Ух, ойбай. Үшінші последний раунд. Аружан. Мұхамеджан өзі значит, сүйіп қойды. Неменесін? Значит. Ал, бісміллә. Аз-аздан құяқшы өстіп құрсын, жаман екен, давай. А, мен ба? Жоқ ол. Ол стресс екен. Ойбай, тойып жатыр. Ана, не істейсің ғой, отравление боласың ғой, сол кезде деген. Андай көп су ішкізеді ғой. Сондай болып тұрмын ғой турашы. Отравление бізге. Надо уметь играть, а не проигрывать. Тут уже үшінші раундта ешкім жеңілгісі келіп тұрған жоқ. Аружан ғана жеңілмесе, мен нөл болды, мен Мұхамеджан жеңілсе жеңіле берсін. Өзі ішсін. А, болмайды екен ғой, ойбай. Я сижу. Аружан деген бастығымыз бар біздің үйде. Сөйтіп титтей-титтейден құя салшы. Мә, қазір қалай болады екен деп тұрмын да, маған түссе мен не боламын деп тұрмын да. Ладно, я вам даю шанс. Кішкентай, кажется, қазір капля болады. Ойбай, мам. Мам, өзіңізге берсейші. Мә. Қазір өзіңіз жеңіліп қалсаңыз болады. Мә, ішім деген. Ойбай. Жа, ішкен тамағым мә ужас болып жатыр енді. Не болды? Не болады екен? Қопырып жатыр ғой. Ішім өлейін деп жатыр. Іш өле ма не? А? Іш өле ма не? Ол өзі өле. Жеңіс. Ойбай, ішім ай. Мен что-то стол әкеліп отырайыншы. Азырна. Мен де отырып алайыншы. Ішім ауырып жатыр, өйткені отырмасыма болмайын деп тұр. Ойбай. Не істедің? Төгілді, төгілді, прикиньте. Байқамай төгіп алдың ба не? Мына жеріндегі капля мына жаққа төгілді. Сосын мынау былай ақшы. Мә, қалай болғанын түсінбей қалдық қой, ё-моё. Бұған сөз емес бірақ. Ура! Үшінші раунд аяқталды. Хорошо, что біз жеңілмедік. Ей, жеңілдің ғой, іштің ғой бір-бірінен банкіден. Хорошо, что біз мен или мамам үшінші рет ішті. Нет, реально, мам, сіздер каждый раз Мұхамеджан былай іше бергеннен соның ішінен алды ғой. Мә, челлендж ойнаймыз деп ішіміз ауырып отыр ғой. Қазір не боламыз? У меня есть тактика. Какой? Ішемін да, сөйтіп Мұхамеджан билеп түкірсе. Сөйтіп челлендж аяқтайсың деп қойшы. Қой қойсын, мына жерде су шашуға болмайды, балалар, айтып қояйын. Су шашпаймыз. Қарсаның ішіп жатқанын қараса сен. Учись. Ой, су ішуді кім үйретеді? Мә, Аружан бар ғой. Төрт қырлы бір сырлы дейді ғой. Бұда деген қыр жоқ. Бұда бүткіл несі не ғой? Круг қой. Короче, любой ойыннан жеңеді ғой. Идея просто болу керек да. Просто ми болса, онда победа тоже болады. Ми жоқ болса, победа. Сонда бізге ми жоқ деген келіп тұр ма? Сонда сен ми жоқ деп ойлаймын. Сонда мамамда ми жоқ деп ойлайсың ба не? Мамам мына жаққа дейін шықты ғой, білесің ба? Мен екінші орында тұрмын, әйтеуір өзім білем. Мұхамеджан үшінші орында тұр. Мен өзім білемін қалайша. Үйретпей ақ қойдым. Мә, Аружан точно бірінші орында тұр, қараңыздар, уже тауысып жатыр. Уже мамамның орнына келген. Еще жаңа көрдіңіздер ғой. Маған не ған. Мамамдікін асып кетті. Так что Аружан по-любому бірінші орын. Ол барлық ойында жеңеді. Мам. Айттым ғой, іліп қойдым. Мам, если чай ішкім келіп тұр еді. Қалай чай ішесің судан кейін? Ішім просто обычно болып тұрыпты. Ойбай, қиналып тұрмын мен. Мен айтайын ба, мен не үшін Аружанға легко болды, еще он до конца ішті. О да мынандай болды вроде, а бізде мынандай толтырып қойылды. Сен мынандай демей тұр, мынандайын ғана іштің ғой. Сол мен мына жақтан мына жаққа дейін. Енді сол ғой Мен сен. целый литр Бірінші іштім. орында, короче, Аружан. Мен до конца іштім. Үшінші орында Екінші орында мен. Үшінші орында осы каналдың иесі. Мен ойладым, Мұхамеджан жеңеді деп, өйткені ол құдық қой, нанның өзін Страшно ішеді ол. Білмейді. Жаңағы Иә. деп іше алады бұл. Мен Бұл мына жаққа дейін, бағана мына жаққа дейін былай ішті да, сосын тоқтады да. Тоқтамау керек, іше беру керек. Тоқтамау керек пе еді? Иә, сол кезде былай Сен іше тоқтау берсе- керек дедің ғой, мен сол үшін тоқтап аттым ғой. Біздің ойнағанымызды көрдіңіздер, біз су ішу оңай емес екен. Ойнап көріңіздер өздеріңіз. Мынандай су ішу деген, мәссаған, ужас, мен ішім ауырып жатыр. Бұл челленджді ойлап тапқан мен, бірақ жаңа негізі бар ғой бұндай челлендж, жаңа су құю деген. Просто мен айттым да, давайте қызық болады, кім төгіп қояды, сол ішсін деп. Мен айтқанмын Өзім ғой. төгіп қоятын. Мен айтқанмын ғой: «Мам, давайте лучше Тәтті суды берейік», — деді. Тәтті берейік, су странно болып қалады ғой, бәрібір ішіп отырамыз ба соны деп айтқанмын ғой. Ой, жоқ, қызық Кешке болады ғой. дейін тәтті болып кетті дедім, давайте ішейік, сол қызықты ғой дедім мен. Бірақ өзім ішетінін білмедім, мынау ішеді екен дедім. Бұған соңында жаным ашып кетті өзімнің. Қызық болды енді. Достар, сіздерге бұл видео ұнаған деп ойлаймыз. Лайк басыңыздар. Обязательно лайк. Колокольчик, Сіздер үшін ішіп жатырмыз. Подписка, подписка басып кетуді ұмытпаңыздар.